Қалада балауша экспериментальды спектакльдер фестивалі басталды. Халықаралық фестиваль биыл 6-шы рет ұйымдастырылып отыр. Өнер сайысында 8 театр ұжымы бақсынамақ. Бұл эксперименталды спектакльдерді сахналайтын елдегі жалғыз фестиваль 2016 жылы бастау алған. Бұл ауқымды шара Темірбек Жүргеновтің 125 жылдығына арналды. Қазылар құрамында Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ ұлттық драма театрының директоры Еркін Тілеуқұлұлы бастаған театр мамандары бар. Әр жыл келген сайын жаңа ізденістерге, жаңа формаларға тап болып, соның өзінен театровед ретінде біз үлкен опыт тәжірибе аламыз да, сондықтан да біз осы жолда балауса экспериментальды осы республикадағы жалғыз фестиваль. Шынымен біз бұл жерден жаңа есімдерді, жаңа ізденістерді көреміз, іздейміз. Және осы жолда шынымен жақсы спектакльдерге куә боламыз деп сенем. Биыл фестивальге қатысуға 30 өтінім түскен 8 театр ұжымы іріктеліп алынды. Олар Қызылорда, Алматы, Жезқазған қалаларынан және көршілес Татарстан, Ресей, Қырғызстаннан келген өнер ұжымдары. Тахау Яхтанов атындағы театр актерлары да қатысушылар сапында. Ұжымдар сақадай сай. Фестивальге дайындалған кейбір қойылымдар елімізде тұңғыш рет сахналанбақ. Гарсия Лорканың «Оян қалындық» спектаклі аударған Нартай Сауданбекұлы бұл спектакль Қазақстанда алғаш рет қойылды. Балауса фестивалінен бұрын шыңырау спектакльмен келген болатынбыз. Мүсірепов театры сол кезде гран-при иегері болғанбыз. Бұл жолда енді сондай бір жақсы жүлделі орында болатын шығармыз деген үлкен оймен келіп тұрмыз. Бір айдан аса енді дайындық болды. Дайындық өте қызықты өтті. Режиссердің өзінің жаңағы видениесі бар, актерлардың видениесі бар деген сияқты, ойлардың негізі тоғысқан сияқты. Өзіміздің жергілікті көрермендердің көңілінен шықты. Әр қойылымда бізде аршылап болып тұрады театрымызда. Енді бұл жергілікті халықтың да көңілінен шығады деген ойдамыз. Өйткені өзіміз осы спектакльді ойнағанда жан тәнімізбенен рахаттан ойнаймыз. Балауса фестивалі 24 сәуірге дейін жалғасады. Фестиваль соңында үздік қойылымнан бөлек үздік актер мен актриса анықталады. Өзге де марапаттар бар. Нұрбол Жауынбаев, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.